Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Иншаллах Алла субхана ва тааланың қалауымен Имам Науауи рахимахуллахтың Риядус Салихин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Риядус Салихин кітабының 23-ші бабы Бабун фил амри бил маруф, яғни жақсылыққа бұйыру бабына кірген болатынбыз. Және сол баптағы бірінші хадисті үйренген болатынбыз. Өткен дәрісімізде Әбу Саид әл-Худри радиаллаху анху жеткізген, кімде кім бір жамандықты көрсе, қолымен тоқтатсын, шамасы келмесе тілімен, шамасы келмесе жүрегімен жек көрсін деген хадисті үйренген болатынбыз. Келесі Имам Науи рахмахуллах келтірген хадис الثاني عن ابن مسعود رضي الله عنه بل حديثة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه جتكزجن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايتقن ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل رواه مسلم يعني ما مسلم رحمه الله جتكزجين حديث حديث ما غنى سخندي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايتاده ما من نبي بعثه الله في أمة قبل إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب. الله تعالى قنداي دبر پیغمبر جبرسه منين алдыңғы үмбеттерге қандай да бір пайғамбар жіберсе, ол пайғамбардың хаварилері болған деді. Асхаб сахабалары және хаварилері болған деді. Хаварилер деген кімдер? Хавари деген ғұламаларымыз әртүрлі анықтама беріпті. Әл-хуллас, яғни сонда бағана ықыласты әрдайым жаннан табылатын таңдаулы сахабалар деген мағынада дейді. Хум ансаруһум, және жәрдемшілері деген мағына берген екен. Уақила аллазина йаслухуна лил хилафати баъдахум, сол пайғамбарлардан кейін пайғамбарлардың орнын басуға, яғни пайғамбарлардың ісін әрі қарай жалғастыруға, үмбетті басқаруға лайықты болғандар, жарайтындар деген мағынада дейді. Яғни Алла Тағала қандай да бір пайғамбар жіберсе, ол пайғамбардың жанында міндетті түрде хаварилер, сахабалары болған. Көмектесетін, сол дін үшін жанын пида ететін, Алланың дінін жеткізетін, өзін, яғни жанын, тәнін Алланың жолына, пайғамбардың жолына құрбан еткен, яғни сондай бір іріктеліп алынған, былайша айтқанда сахабалары, хавари көмекшілері болған. Енді бұл хадисті қарайтын болсақ, бұл жерде мәмин нәбиін, яғни Алла Тағала жіберген кез келген пайғамбардың деген сөз шығып тұр. Бірақ бұл жерде кез келген деген мағынадан ғұламаларымыз басқаша мағына шығарады. Қандай мағына? Ғұламаларымыз айтады. وَنَعْنِي بِذَٰلِكَ غَالِبَ الرُّسُلْ لَا كُلَّهُمْ Имам Құртуби рахмахуллах бұл жерде пайғамбарлардың басым көпшілігінің жанында көмектесетін, жанынан табылатын көмекшілер болған деген мағынада дейді. Кез келген пайғамбардың емес. Кез келген пайғамбардың емес. Яғни басым көпшілік пайғамбар деген мағынада дейді. Ал хадисті тікелей алатын болсаңыз, кез келген пайғамбардың жанында деген мағынаны беріп тұр хадис. Енді бұл жерде кез келген деген өзінің толық мағынасын беріп тұрған жоқ. Басым көпшілік деген мағынада дегенге ондай сөзді айтуға қандай негіз бар? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің екінші бір хадисінде, басқа бір хадисте қиямет күнін сипаттаған кезде
وياتي النبي ومعه الرجل والرجلان وياتي النبي وليس معه احد деген сөзді айтқан. Яғни қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай бір биік жерде қарап тұрады. Үмбеттер өтіп жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынау менің үмбетім бе, мынау менің үмбетім бе деп сұрайды сол жерде. Хадистерде баяндалғандай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, сол жерде мен бір пайғамбарды көрдім дейді. Бір пайғамбарды көрдім, яғни көремін алдағы уақытта оның жанында бір немесе екі кісі болады дейді. Яғни қанша жыл дағуат қылған, дінге шақырған, бірақ екі адам хидаят тапқан, немесе бір адам хидаят тапқан. Яғни пайғамбардың артынан ерген. Нух алейхиссалам мың жылға жуық дағуат жасады, елінің арасында жүрді, ойлап қараңыз, 10 ғасыр, яғни мың жыл дағуат жасады. Алла субханаһу тағала Құран кәрімде فبعث فيهم 1000 سنه الا 50 عاما деді. Яғни 50 жылы кем 1000 жыл болды деді. 950 жыл дағуат жасады. Сонда дағуатына ерген Нух алейхиссаламға иман келтірген пайғамбарлар иман келтірген артынан ерушілердің көлемін қарайтын болсақ, олардың барлығы бір кемеге сыйып кетті. Яғни аз мөлшердегі адамдар. Сол үшін де Алла тағала хидаят бермесе, пайғамбар дағуат жасаса да адам хидаят таппайды. Алла тағала ол адамға хидаят бермесе, онда кім оны дағуат жасаса да оны иманға келтіре алмайды. Алла тағала Құран кәрімде иннака ла тахди ман ахбабт валакин аллах яхди ман яша, пайғамбарымызға сен жақсы көрген адамыңды хидаятқа бастай алмайсың. Алла тағала кімді қаласа хидаятқа бастайды деді. Бұл аяттың мағынасы, яғни оның жүрегіне иманды кіргізе алмайсың. Алла тағала кіргізеді деп тұр. Ал жалпы ақиқатты баяндау, бұл пайғамбардың ісі. Құранда Алла тағала «Ва иннака ла тахди иля сиратил мустақим» сен тура жолға бастаушысың деді пайғамбарымызға. А неге енді екінші аятта сен тура жолға бастай алмайсың деп тұр? Яғни біріншісі тура жолға бастайсың, бастаушысың, тура жолды көрсетушісің деген сөздің мағынасы тура жолды баяндайсың, тура жолды түсіндіресің адамдарға. Ал енді сол тура жолды қабылдау, ақиқатты қабылдау, дінді қабылдау, дінге сену, иман келтіру, яғни осы мағынадағы хидаят бұл Алла тағаланың қолында. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қалауындағы дүние емес. Сол үшін де қарап отырсақ, мына жерде пайғамбардың өзі дағуат жасап жатыр. Пайғамбардың өзі. Ал пайғамбарлардан артық дінге ешкім шақыра алмайды. Ең көркем шақырушылар дінге бұлар пайғамбарлар. Енді мына жерде бір пайғамбар келет дейді. Оның жанында ойати ва маъаху ар-ражул ва ар-ражулан дейді. Бір кісі немесе екі кісі. Ойати ан-набию ва лайса маъаху ахад. Енді бір пайғамбар келеді, оның жанында ешкім болмайды. Яғни қанша жыл дағуат жасаса да ақиқатқа шақырса да бір адам да сенбеген, бір адам да қабылдамаған. Сөйтіп жанында ешкімі жоқ, жалғыз өзі келеді. Имам Қортуби рахмаһуллаһ айтады: "Фахазал умуму ва ин кана муаккадан бимин махсусин бима махсусун бима закарна". Енді мына жерде кез келген пайғамбар деп тұрса да, ма мин набиин кез келген деп тұрса да, мынау екінші хадиспен толықтырған кезде бұл жерде яғни барлық пайғамбарлар емес, басым көпшілік пайғамбарлар деген мағына шығады. Демек, кейбір пайғамбарлардың жанында мүлдем көмекшілері болмаған, жанында қолдау көрсететін адам болмаған. Ал енді басым көпшілік пайғамбарлардың жанында болған. Айса алейхиссалам не деді? Я айюхаллазина аману куну ансараллах. Алла тағала иман келтіргендерге айтып жатыр. Я айюхаллазина аману, ва иман келтіргендер, куну ансараллах. Яғни Аллаға жәрдемші болыңдар деді. Бұл жерде Аллаға жәрдемші болыңдар дегенде, яғни Алланың дінін жеткізетін, пайғамбардың жанынан табылатын, пайғамбарға қолдау көрсететін діннің жәрдемшілері болыңдар деп жатыр. Өйткені Алла тағала ешқандай бір жәрдемге мұқтаж емес. Куну ансараллах кама қала Айса ибн Марьям лил хавариина ман ансари иля Аллах. Айса алейхиссалам өзінің хаварилеріне айтқандай деді. Хаварилері, яғни кімдер? Хаварилері жанынан табыла білетін әрдайым сол пайғамбардың
жолына, дағуатына жанын пида етуге дайын тұратын іріктелген бір ерекше абзал жандар. Солар хавариилер. Кез келген пайғамбардың жанында сондай хавариилер болған дейді. Яғни басым көпшілік пайғамбарлардың жанында. Жалпы біз мынандай бір ережені біліп алуымыз керек. Құранда, хадисте, мысалы, кез келген, барлық деген сөздер келе береді. Бірақ ол дегеніміз, яғни шынымен де барлығы деген мағынада емес, кейде басқа бір аят, хадис келетті, мынаның мағынасын кішкене шектейді. Барлығы деп тұрғанмен бұл жерде мынандай мағынадағы барлығы немесе басым көпшілігі деген мағынада деп екінші аят хадис оны толықтырады. Мысалы, Құранда Алла Тағала Ад қауымына келген азапты баяндаған кезде Ахқаф сүресінде айтады: "Тудаммиру кулли шайин би амри раббиха." Раббысының бұйрығымен күллі, яғни барлық нәрсені талқандады дейді. Ад Худ алейхиссаламның қауымына, яғни Ад қауымына жіберілген азап күллі нәрсені талқандады дейді. Кулли шай. Тудаммиру кулли шай. Шай деген, яғни зат, нәрсе деген сөз. Кулли шай, яғни барлық нәрсені. Енді қараңыз. Алла Тағала басқа бір аятта Аллаху халиқу кулли шай дейді. Алла Тағала күллі нәрсенің жаратушысы дейді. Алла Тағала күллі нәрсенің жаратушысы. Бұл жерде күллі шай деген сөздің мағынасы, яғни Алладан басқа барлық нәрсе. Алладан басқа барлық нәрсе. Сол ең бірінші жаратылыстан бастап қияметке дейін болатын барлық жаратылыс. Оның барлығының жаратушысы кім? Алла Тағала. Алла Тағала бұл жерде Аллаху халиқу, Алла халиқ, жаратушы, күлі шай, күлі нәрсенің деп жатыр. Енді бұл жерде осы күлі шай деген барлық нәрсе деген сөзден бір нәрсе түсіп қала ма? Еш нәрсе түсіп қалмайды. Алладан басқа барлық нәрсе жаратылыс, Алла Тағала соның барлығының жаратушысы. Яғни аршыдан бастап ең майда затқа дейін барлық нәрсе жаратылыс, Алла Тағала соның барлығының жаратушысы. Яғни бұл жерде бұған бағанағы аршыда кіреді, көрсейде кіреді, аспандарда кіреді, планеталарда кіреді, жұлдыздарда кіреді, бағанағы бүкіл жаратылыс кіреді, жәндік барлығы кіреді. Бүкіл әлем кіреді. Әлем деген сөз араб тілінде бағана альхамдулиллахи раббил аламин, әлемдердің Раббы Алла Тағала деп тұр Құранда. Әлемдер, яғни куллу масиу Аллах, Алладан басқа барлық нәрсе. Алла Тағала барлық нәрсенің жаратушысы. Ал енді мына жерде тудаммиру кулли шай, Ад қауымына, Худ алейхиссаламның қауымына жіберілген азап, жаза барлық нәрсені талқандады дейді. Барлық нәрсені талқандады. Енді мынау Алла барлық нәрсені жаратушы деген аяттағы барлық нәрсе деген сөзбен мынау Худ алейхиссаламның қауымына жіберілген азаптың сипатында келген барлық нәрсені талқандады деген екеуі бірдей мағынада ма? Яғни Худ алейхиссаламның қауымына жіберілген азап аршыны талқандады ма, көрсейді талқандады ма, аспандарды талқандады ма, галактикаларды, мынау күн жүйесі дейміз, соның барлығын талқандап тастады ма, еш нәрсе қалмай қалды ма? Яғни Алла Тағаладан басқа барлық нәрсе талқандалып кетті ме? Жоқ, ондай мағынада емес. Белгілі бір жерге жіберілген азап, бүкіл әлемге жіберілген жоқ, ол азап белгілі бір жерге жіберілді. Және сол жердегі қиратылуға, жойылуға, талқандалуға бейім болған нәрселер талқандап кетті әлгі жіберілген жаза. Барлық нәрсені емес. Себебі басқа бір аятта Алла Тағала міне олардың үйлері қаңырап қалды деді. Яғни терезелері сынды, есіктері сынды, малдары қырылды, жинаған шөптері ұшты, қазан ошақтары сынды, сөйтіп күл тасталқан болды, қаңырап үйлері қалды деді. Демек үйдің өзінде талқандаған жоқ. Сол үшін де бұл жерде күлі шай барлық нәрсені дегенді біріншіден біз ақылмен шектейміз, өйткені білеміз ол бүкіл әлемді әлгі азап талқандаған жоқ. Оны бірден түсінесіз сіз. Және одан кейін сол жердегі нәрселердің өзінің де барлығын талқандаған жоқ. Үйлері қалды қаңырап. Сол үшін
басқа аят оны шектеп жатыр. Және тақсис ақли дейді, біз ақылмен тағы да оның мағынасын шектеп жатырмыз. Мына жерде де кез келген пайғамбардың жанында көмекшілер болды деген сөз тұр, бірақ біз барлық пайғамбар емес екендігін түсінеміз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қиямет күні кейбір пайғамбарлардың жанында бір сахабада болмайды, жанында иман келтірген бір сахабада жүрмейді деп хадисте түсіндірді. Демек, кез келген деген бұл жерде, яғни басым көпшілік деген мағынада. Олардың жанында сондай бір көмекшілері болды. Ынталы, ықыласты көмекшілері болды. Яхузуна бисуннати. Сол пайғамбардың битариқи ва шариати, алып келген шариғатын, алып келген жолын ұстанатын еді дейді. Ваяқтадуна би амри. Ваяқтадуна би амри. Иқтида деген сөз араб тілінде, яғни еру, үлгі тұту деген мағынада. Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Усва деген сөз араб тілінде қудва, яғни бір көркем үлгі деген мағынада. Ваяқтадуна би амри, яғни оны өздеріне үлгі тұтатын, соның артынан еретін. Сумма иннаха тахлуфу мин баъдихим хулуф. Кейін әлгі ықыластылар кеткеннен кейін, дінге амал ететіндер кеткеннен кейін орнын сондай бір жаман адамдар басты деді. Сумма иннаха тахлуфу мин баъдихим хулуф. Яқулуна ма ла яфалун. Олар не істейді? Ең бірінші жаман сипаттары олар істемейтін нәрселерін айтады деді. Істемейтін нәрселерін айтады. Яғни істемейтін нәрсені айту бұл өте бір сондай жаман жат қылық болып табылады. Жаман бір жағымсыз сипат. Бұл мунафиқтердің сипаты. Және қияметте ондай адамдар Алла Тағаланың алдында масқара болады. Әсіресе дінді уағыздап, насихаттап жүрген адам болатын болса. Өйткені қиямет күні адамдар бір ауыр халдегі азапталып жатқан адамды көрген кезде: «Ей, сен пәленше ұлы түгенше емессің бе? Сен бізге жақсы сөздер айтатын едің ғой, бізге Құран үйрететін едің ғой, бізге ақидан үйреттің ғой, бізге дінді үйреттің ғой, біз сенен дінімізді үйрендік, амал еттік, сен арқылы құтылдық, міне Құдайға шүкір жағдайымыз жақсы, бірақ сенің жағдайың неге мүшкіл» деген кезде әлгі адам не дейді? «Мен сендерге істеуге бұйырған нәрсемді істеген жоқпын. Сендерге істемеңдер деп тыйым салған нәрсені өзім істедім, яғни айтқан нәрсеме амал етпедім, сол себепті осындай халге, ауыр халге, мүшкіл халге түстім» деп жауап береді екен. Ол бүкіл адамдардың алдында масқара болады екен. Алла Тағала ондай жаман халден сақтасын. Яқулуна ма ла яфалун. Олар істемейтін нәрселерін айтады деді. Алла Тағала Құран Кәрімде: «Я айюхаллазина аману лима тақулуна ма ла тафалун». Уа, иман келтіргендер, істемейтін нәрселеріңді неге айтасыңдар деді. Істемейтін нәрселерін неге айтасыңдар? Кабура мақтан индаллахи ан тақулу ма ла тафалун. Істемеген нәрселеріңді айту Алланың құзырында сондай бір ашулы істейді. Яғни Алланың ғазабын келтіретін, Алланың ашуын келтіретін істейді. Екі міндет бар. Біріншісі адамдарға үйрету, жеткізу, екіншісі соны орындау. Енді мен орындаған жоқпын, орындамай жүрмін, демек айтпаймын деп, яғни екінші міндеттен де құтылу, немесе екінші міндеттен қашу, бұл исламда қате тірлік болып табылады. Сен айтуға міндеттісің және амал етуге міндеттісің. Иллаллазина аману ва амилус салихат ва тавасау бил хақ. Бірінші иман келтіресің, ізгі амал істейсің және ақиқатқа шақырасың. Яғни өзің үйренгеннен кейін, ақиқатты білгеннен кейін енді басқалардың ақиқатқа келуіне, тура жолды табуына себепші болуың керек. Адамдар шақыруын керек, дағуат етуін керек. Бұл сенің міндетің. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде-кім бір жамандықты көрсе, жаман істі көрсе, оны қолымен тоқтатсын деді. Яғни ескерту, айту ол сенің міндетің. Мен өзім амал етіп жүрген жоқпын, несіне айтамын, несіне адамдарды шақырамын деу бұл үлкен қате іс болып табылады. Сенің міндетің айтпаған нәрсеңді, істемеген нәрсеңді айтпау емес. Сенің міндетің айтқан нәрсеңді істеу. Екеуін шатастырып алмайық. Енді
сен айттың, айтқан нәрсеңді біреу сенің істемегендіктен, сен тастағандықтан қабылдаған жоқ. Оның ісі де дұрыс емес. Неге? Өйткені айтып жатқан сөзі дұрыс болатын болса, онда ол сөзді қабылдау керек. Шейх Али Тантауи рахмаһуллаһтың айтқан жақсыланды бір мысалы бар. Бір адам машиналарыңды, бағанағы көліктің скорысын, жылдамдығын азайтыңдар, алда көпір бағанағы бұзылған, құлап кетесіңдер деп айтты да, барып өзі құлап кетсе сол жерден. Бұл айтқанымен амал еткен жоқ қой, мен де амал етпеймін деп артынан барып құлайсың ба, көлігіңмен жардан құлайсың ба? Жоқ, олай істемейсің. Мына ақымақ екен ғой, өзінің айтқан нәрсесіне амал еткен жоқ қой деп тоқтап қаласың. Өзі айтты ғой маған деп таң қаласың. Бұл жерде де тура сондай. Ол саған дұрыс нәрсені айтты ма, сен дұрыс нәрсені қабылдауың керек. Ол амал етті, амал етпеді, ол оның проблемасы. Амал етпегендігі үшін Алла Тағаланың алдында жауабын береді. Айтпағандығы үшін емес, яғни істемеген, не үшін істемеген нәрсеңді айттың деп Алла Тағала оны жазаламайды. Алла Тағала өзің біліп адамдарға үйретіп жатқан нәрсеңді неге істемедің деп сол тұрғыдан ол жазаланады. Сол тұрғыдан жазаға ұшырайды. Азапқа ұшырайды, азапталады. Осы нәрсені біз шатастырып алмауымыз керек. Ал жалпы өзің амал етпесең де айтуға міндеттісің. Яғни амал етсең де амал етпесең де айтуың керек. Бірақ сен амал етуің керек сол нәрсеге. Мысалы, егер балаңның темекі шегіп жатқанын көрсең, айтасың ғой, балам темекі шекпе деп. Өзің темекі шегіп жүрген болуы мүмкін, бірақ балаңның денсаулығын ойлайсың да айтасың, балам темекі шекпе деп. Бірақ сол темекіні өзің де тастауың керек. Бұл жерде де мәселе солай. Яғни өздері ақиқатты біледі, адамдарға айтады, бірақ амал етпейді. Сондай адамдар келеді екен. وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ Және сондай-ақ бұйырылмаған нәрселерді істейді дейді. Мағынасында имам ибн Аллан айтады: أي يفعلون خلاف المأمور به من المنكرات التي لم يأتي بها الشرع. Яғни олар бұйырылған істердің қарама-қайшы жағын істейді дейді. Бұйырылған істердің екінші жағын істейді. Бұйырылған нәрсені істемейді, керісінше бұйырылмаған нәрселерді істейді. Шариғат алып келмеген нәрселерді, шариғат тыйым салған нәрселерді істейді деді. فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِيَدِهِ Кім олармен қолымен күресетін болса деді. Қолымен күрес жүргізетін болса, яғни солардың істеп жатқан жаман істерін тоқтатуға әрекет ететін болса, алдыңғы хадисте біз түсіндіргенде фахуа мумин, онда ол иман келтірген адам деді. Яғни жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыйған адам иман келтірген дейді. Имам ибн Аллан шархында айтады, қолымен дегенге қатысты: иза таваққафа изалатул мункари алейхи ва лам ятараттаб алейхи мафсадатун ақва минха. Бұл жерде екі шарты бар екен қолмен тоқтатудың. Біріншісі, басқаша тоқтатуға мүмкіндіктің болмауы. Яғни бірінші тіліңмен айтасың. Ең бірінші нәрсе бұл ескерту. Ескертуден алдында ең біріншісі үйрету жалпы. Бірінші қарайсың, ол біледі ме, білмейді ме. Егер білмейтін болса үйретесің, білетін болса есіне саласың, ескертесің. Егер тоқтамаса, құзыретіңде болатын болса қолмен өзгерту, онда қолмен өзгертесің. Яғни қолмен тоқтатасың. Егер қолмен тоқтатуға мұқтаждық болмаса, ешқандай қажеттілік туындамаса, онда яғни сөзбен тоқтайтын болса, сөзбен тоқтатасың, болды. Осы жерден шектелесің. Сол үшін де имамдарымыз не дейді? Бірінші тілмен айтып ескерту дейді. Оған көнбесе, онда сенде билік болатын болса, онда қолмен өзгерту. Ол екінші қадам. Оның өзінде де имамдарымыз мынандай бір мысал келтіреді. Мысалы, біреуді қолынан сүйреуге мүмкіндік болса, онда оны аяғынан сүйремейсің дейді. Аяғынан сүйремейсің. Яғни оны жай ғана мысал бағанағы бір шапалақпен тартып жіберуге, сонымен
тоқтатуға мүмкіндік болып тұрса, сен келіп оны жұдырықпен ұрмайсың, қамшымен ұрмайсың. Яғни жалпы бұл қолды, яғни күшті пайдалану екінші деңгейдегі екінші қадам болып табылады, екінші деңгейдегі іс. Сол үшін де бірінші тіліңмен түсіндіресің, және одан кейін екінші шарты уәлә мәтараттаб әлейһи мафсадатун ақва минху, сол жамандықтан, жаман істен үлкенірек бір жамандық туындамайтын болса дейді. Одан да үлкенірек бір жамандық туындамайтын болса, сол кезде қолыңмен тоқтатасың дейді. Яғни біріншісі қолмен тоқтатуға мүмкіндіктің болуы, қажеттіліктің болуы. Екіншісі бұл әлгі жамандықтан да үлкен бір жамандықтың туындамауы. Мысал келтіріп жатыр: "Каншиқақил асал мутараттаб алал хуруж ала валил амр". Мысал, басшыға қаршығып жамағаттың бөлініп кетуі секілді. "Аллази ху а'заму мафсадатан минал мункар". Өйткені бұл жамандықтан да үлкен жамандық дейді. "Уман джахадахум билисанихи фа хуа мумин". Және кімде кім сол жамандықты тоқтатуға, солардың істеп жатқан жаман істерін тоқтату үшін тілімен күресетін болса, ол да иман келтірген адам дейді. "Уман джахадахум биқалбихи фа хуа мумин". Енді шамас келмесе тілмен айтып ескертуге, қолымен тоқтатуға билігі жоқ, ондай кезде "Уман джахадахум биқалбихи фа хуа мумин". Жүрегімен жек көру, жүрегімен сол нәрсені ұнатпау, разы болмау, солай істейтін болса, ол адам иман келтірген дейді. Иман келтірген, бұл жерде иман келтірген деген сөздің мағынасы, яғни кәмилул иман дейді. Кәмилул иман, яғни иманы кәміл болған, иманы толық болған адам деген мағынада. Өйткені жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыю мұсылманның бір парызы. Парызды орындамаған адам күнәһар болады. Күнәһар адамды біз кәпір демейміз. Күнәһар адамды кәпір демейміз. Енді бұл жерде міндетін орындамай жатыр ма, ол күнәһар. Бұл жерде фахуа мумин, ол иман келтірген дегенде, яғни иманы кәміл адам, иманы толық адам. Оны істемеген адам имансыз кәпір деген мағынада емес. Сол үшін де бізде жалпы адам толық иман бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисте айтады ғой, иман 71 неше бұтақ дейді. Ең жоғарғысы ла илаха илля мухаммадур расулуллла, ең төменгісі жолдан адамдарға зиян келтіретін нәрсені алып тастауды. Яғни бұның барлығы адамның иманының күштілігін көрсетеді. Оның барлығы иманның бір жемісі. Иман бір үлкен бір тал секілді. Ал енді ол талдың сіз бұтақтарын шауып тастауыңыз мүмкін. Бұтақтарын шауып тастайсыз да, соңында оның тамыры қалады. Тамыры бұл ла илаха илля мухаммадур расулуллла. Егер сіз тамырын қопарып тастайтын болсаңыз, онда болды, ағаш жоқ. Яғни иман жоқ. Бұл жерде де мәселе сондай. Мысалы, жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыю бір парыз, жолдан адамдарға зиян келтіретін нәрсені алып тастау бұл бір парыз, ар ұят бұл парыз, тағы бір сондай намаз оқу парыз, ораза тұту парыз, адалдан ырызық іздеу парыз, мұның барлығы парыздар, яғни бұтақтар. Ол бұтақтар қысқаруы мүмкін, бірақ ол адам бәрібір мұсылман болып қала береді. Яғни иманның шарттарына сенетін болса, ахиретке сенетін болса, Аллаға сенетін болса, пайғамбарға, қияметке, тағдырға, Алла тағала түсірген кітаптарға, яғни иман шарттарына толық сеніп тұрса, және діннің анық үкімдерін ешқайсын терістемесе, жоққа шығармаса, ол мұсылман болып есептеледі. Яғни ол кәпір емес. Әрі қарай дәрісімізді жалғастырамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Оман джахадахум биқалбихи фа хуа мумин". Егер алдыңғы екеуіне шамасы келмей жүрегімен жек көрсе, ол да иман келтірген адам дейді, мумин дейді. "Валайса вараа залика миналь иймани хаббату хардал". Одан кейін дейді, яғни сен оның үшеуінің біреуін істемейтін болсаң, ол үшеуін де тастайтын болсаң, онда одан басқа жерде бір кішкентай бір түйірдей болса да иман жоқ дейді. Иман жоқ. Имамдарымыз бұл хадистің шарқында айтады: "Кәна биха ан нихаятил қилла". Өте сондай аз болмашы, яғни хардал, хаббату хардал, хабба деген сөз бір дән дегенді білдіреді. Сондай аз екендігін көрсету үшін, білдіру үшін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы сөзді айтты дейді.
وذلك لأن الرضا بالكفر الذي هو من جملة المعاصي كفر. Өйткені күпірлікке, егер ол жерде күпірлік болатын болса, істеліп жатқан іс күпірлік болса, сен оған разы болсаң, онда күпірлікке түсесің. Ал енді шәхуатқа беріліп біреу күнә істеп жатса, яғни күпірлік болмаса істеп жатқаны, соған разы болатын болсаң, онда бұл сенің иманыңды азайтады. Жалпы күпірлікке разы болу күпірлік, күнәға разы болу күнә іс болып табылады. Сол үшін де адам кез келген бір жаман істі көрген кезде жүрегімен соны жек көру керек, жүрегімен жақтырмау керек. Бұл сіздің иман иесі екендігіңізді көрсетеді, сіздің иманыңыздың дәрежесін көрсетеді. Егер ондай болмайтын болса, онда иман жоқ дейді. Яғни сіз егер күпірлікке разы болсаңыз, онда шынымен де иманнан кетіп қаласыз, мұсылман болмайсыз. Егер күнәларға разы болып жүрген болсаңыз, онда сіз үлкен бір күнә істеп жатқан Алла Тағаланың күнәһар пендесі болып табыласыз. Және күнә деген нәрсе жүректі өлтіреді. Жүрегіңіз соншалықты қатайып қарайып кеткен кезде, кейін күнәні күпірлікті көрген кезде де жүрегіңіз жақтырмауы, оны жақтырмай, керісінше, яғни бір жақтырмайтын халден кетіп қалып, оған да жүрегіңіз әсерленбеуі мүмкін. Ондай кезде иманнан шығып кетесіз. Сол үшін де, яғни бұл былайша айтқанда ең соңғы дәреже жүрекпен жек көру. Бұл амал етуге мүмкіндігі бар адамға қатысты. Ал енді амал етуге әлгі алдыңғы екі деңгейге амал етуге мүмкіндігі болмаған кезде жүрекпен жек көріп тұру бұл сіздің иманыңыздың әлсіздігін көрсетпейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабалары да сондай бір жағдайларда болды, сондай бір зұлымдықтарды көрді, бірақ айтуға ешқандай мүмкіндігі болған жоқ. Айтса, өзінің басы кететін еді. Сондай жерде үндеген жоқ. Абдулла ибн Умар радиаллаху анхудың басынан өтті ондай жағдай, басқа да сахабалардың басынан өтті. Хаджаждың көзін көрген сахабалар болды, Хаджаждың зұлымдықтарын көрді, бірақ қарсы бір нәрсе сөйлеуге ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Ондай кезде сіз жүрекпен жек көріп тұрасыз. Бұл сіздің бір иманыңыздың әлсіздігін көрсетпейді. Неге? Өйткені сізде мүмкіндігі жоқ. Ал мүмкіндік бола тұра қолмен тоқтатпасаңыз, мүмкіндік бола тұра тілмен айтпасаңыз, онда, яғни бұл сіздің, былайша айтқанда, иманыңыздың әлсіздігін көрсетеді. Онда ең болмағанда сіз жүрекпен жек көруіңіз керек. Жүрекпен жек көруіңіз керек. Бұл жерде енді бұл иманыңыздың күштілігін, әлсіздігін көрсететін нәрсе. Яғни мына жақта толық иман, қолмен тоқтатпай сіз әшен тілмен айтып қойдыңыз, иманыңыз аздау. Екеуіне де мүмкіндігіңіз бар, екеуінде істемей, тек қана жүрекпен жек көріп қойдыңыз, онда иманыңыз одан да әлсіз. Егер жүрекпен де жек көрмесеңіз, онда әлгі жаман іс, күнә іс күпірлік болатын болса, онда сіз діннен шығып кетесіз. Егер күнә болатын болса, онда сіз күнәһар боласыз. Ал енді мына алдыңғы екеуіне мүмкіндігіңіз болмағандықтан да жүрегіңізбен жек көрсеңіз, онда сіздің иманыңыз иншалла кәміл. Имам Қуртуби рахмаһуллаһ осы хадистің шархында айтады: «Әл-иману хуна бимағна ал-ислам». Ол кісі мына жердегі иман сөзіне басқа мағына беріп тұр. Бұл жерде ислам мағынасында деді. «Әл-мураду әнна ахира хисалил иман әл-мутаайина әл-әл-әбд әд-дағафуға әд-дағафиға әл-инкар бил-қалб» деді. «Өләм ябқа бағдаға ротбәтін ұқра». Яғни мұсылман адамның ең ақырғы істейтін нәрсесі бұл жүрекпен жек көру дейді. Ең ақырғы істейтін нәрсесі. Бұл жерде, яғни, ислам деген мағынада. Исламдағы сіздің міндеттеріңіз бар. Міндеттеріңіз бар, өзіңіз амал етуіңіз керек, одан кейін тыйылатын нәрселер бар, тыйылуыңыз керек, басқаларға үйретуіңіз керек, басқалар шақыруыңыз керек. Өзіңіз амал етпесеңіз, басқалар шақырмасаңыз, ең соңғы сіздің істейтін нәрсеңіз бұл жүрекпен жек көру дейді. Яғни мұсылман адамның міндеті жүрекпен жек көру дейді. Одан басқа, яғни бұл сіздің ең соңғы міндетіңіз дейді.
исламдағы ең соңғы міндетіңіз деген мағынада дейді. Яғни жалпы бұл хадистен түсінетініміз, мұсылман адам кез келген бір жамандықты көрген кезде қолында билігі бар, тоқтатуға құзіреті бар адам болатын болса, оны тоқтатуы керек күшпен. Яғни күшпен деген кезде бағанағы ол күш заң күші болуы мүмкін, ол күш бағанағы сіз әке болғандықтан болуы мүмкін, туысқан болғандықтан болуы мүмкін, күйеу болғандықтан болуы мүмкін. Әртүрлі сипатта болады. Яғни бұл жерде күш деген яғни билік деген мағынада. Оман жахадахум билисани фаху мумин. Егер оған шамаңыз келмесе, онда тілмен айтып ескертуіңіз керек. Оған мүмкіндік болмай жатса, онда жүрекпен жек көруіңіз керек. Бұл сіздің жүрекке байланысты міндетіңіз, парзыңыз, құлшылығыңыз болып табылады. Егер одан айырылатын болсаңыз, онда халіңіз мүшкіл болады. Алла тағала баршамызды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын өзінің сүйікті құлдарынан етсін. Алла тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.